футзалдан қазақстан құрамасының бас бапкері какао еуропа біріншілігіне қатысу мүмкін футболшылардың кеңейтілген тізімін жариялады аталмыш тізімге 25 ойыншы кірді іріктеуден кейін аяқ допшылар он ке дейін қысқарады қаңтардың ортасында Еурокубок кубок бәсекесіне баратындардың тізімі белгілі болады айта кетер жайт какао шәкірттері ақпанның екісі мен 13 аралығында сербия астанасы белград қаласында өтетін еуропа чемпионатында ел намысын қорғайды Жеребе қорытындысы бойынша қазақстан құрамасы С тобына түсті біздің топта ресей мен хорватия құрамалары бар ширек финалға әр топтан екі команда шығады дана қасенова арсен сандыбаев спорт жаңалықтары